Баршаларыңызға, қалайсыздар? Біздің YouTube каналымызға қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздерге күшті бір алғашқы вайнымызды түсіріп бастайын деп жатырмық. Енемен келін. Лайк бас, комментария жаз. Бізді қолдауды ұмытпаңыздар. Бүгін біз ең алғашқы вайн түсіріп жатырмыз. Өте қуаныштымыз. Сіздер сол біздің осы екінші бөлім шығу үшін сіздер лайк басып 500 мың лайк, ой, енді сәл артық кетпейін, онда 1000 лайк, 1000 подписчик жинайық. Сонда түсеміз. Иә, сіздерден қолдау күтеміз. Қазір видеоларымызды түсіріп тамашалаңыздар. Видео ұнаса лайк басыңыздар, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Мына бізде Ақсана енесі, Ақниет келіні болып ойнамақшы ғой енді. Рөлдерін қалай алып шығады екен, көріңіздер. Қандай келін болады, қандай ене боласың сен? Ұрысқақ ене боламын дейді. Ойбай, ұрысқақ ене боламын дейді. Ал келінің қайда? Шақырт келініңді. Мына әдет болды. Азанғы шайымызды да ішпедік. Шай бере ме, бермей ме? Ей, келін! Ойбай. Апа, не дейсіз? Шайыңды бересің ба, бермейсің ба? Ой, ой, қазір беремін. Еліні, келіні жуас екен ғой, е? Түс болды ғой, мынау шай бере ме, бермей ме? Келін! Көп жастар, бала ту. Енді келіні шайын дайындап болды, енді енесін шақырады. Апа, кел, шай дайын болды. Ойбой, ана жақта ұрысқақ кемпір. Е, мына немерелеріңді алшы. Иә, иә. Ойнап кетмейміз, кішкентай бала ұқсап. Ойбой, бұл үйде келіні жуас екен, немерелер шулап кететін бұзық екен. Ал енеңді шақырып, ұрысқақ енеңді. Апа, шайға кел, шай дайын болды. Айта бермеш, құлағымыз гаран емес. Қазір бара жат. Ал кел, апасы, енесі кел, шайға шақырып жатыр ғой. Кел. Е, құлағымыз гаран емес, бара жат. Мынау не атты? Түсінбеймін. Ойбой, мынандай мәстек неден болса. Шайды толтырып құймайды. Маған басқа шай құйып берді. Мә, мынандай енемен тұру деген қиямет шығар. Вот осы. А, ұмытып кеттім. Бүгін кешке той. Киімдерді үтіктеп қой. А, той ма, қазір үтіктей берейін. Болдыңыз ба, апа, шайыңызды ішіп? Е. Мынаны үтіктейін ба, әлде мынаны үтіктейін? Қайсы беті еді аты ғұрлы? Ой, ақты үтіктеші. Ай, жақсы. Қазір, қазір. Осындай қақпас енең болса. А? Орамалым түсіп барады. Апай, мен, апау, мен де барайын. Жарайды. Бара. Өз киімді өзің үтік. Немерелерін де киімдерін үтіктеп қой. Мама. Ойбой, жақсы апа екен ғой, е, немерелерді тастамайтын. Мама. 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 Телефонын бере түс. Ой. Пакет ала салшы одан. Неменеге? Немерем салып алып барып берем. Мама. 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 Апа, үтіктеп болдым. Міне. Столға іліп қоя сал. Қазір. Менің орамалым қайда еді? Қай орамалыңыз? Ақ. Білмеймін, апа, оны апа мен кірге тастаған едім. Ой, өзім ақ тауып аламын. Кірге тастадым. О, қыз ғой, кеше кірге тастадым. Мен ақ кінәлі болады екенмін. Достар, кімде осындай ене бар? Комментте жазып кетіңіздер. Тұр ғой міне көзін соқыр. А, апай, апай, мен басқасын тастаған сияқты едім ғой. Құдалыққа да, шай көйлекке де тағам. Ой. Шайға да тағам. Құдайға да. Достар. Тақсай жөндеп орамалыңды. Ну, орамал андай еді. Мен тақасам. Кетші, жасыл орамал. Тағы. Цыган емес. Ал сонымен не болатын болды енді ары қарай? Апа, баратын болдым ба, әлде бармаймын ба? Барым салшы, өзім біл. Келісім берді мына апасы, енесі. Ал осымен Апата, отита, Біздің бірінші сериямыз бітті. Екінші серия түсірілсін десеңіздер, комментке жазып кетіңіздер и және лайкты 1000 қылып тастаңыздар. Сонда біз түсіреміз. Мам, екінші. Келесі екінші сериясында кездескенше. Сау болыңыздар! Түсіреміз ғой енді, Алла қаласа, Алла бұйыртса.